шомылу маусымы басталғалы Жамбыл облысында 11 адам қаза тапты, оның 7-у балалар. Қайғылы жағдайлардың басым бөлігі ата-анасының балаларын қараусыз қалдыру салдарынан көрінеді. Сондай-ақ суға мас күйінде түсу себебі тағы бар. Тіпті рұқсат етілмеген жерлерде шомылатындар да көп. Оған төтеншеліктер арнайы рейд барысында көз жеткізді. Құтқарушылар қазір аса сақ болуды ескертеді, өйткені барлық жерге бақылау орнату мүмкін емес. Ал арнайы талапты бұзғандар анықталып жатса, оларға айыппұл салынады. Дәл осындай ағымдағы жылы 32 азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылыпты. Салынған айыппұлдардың жалпы көлемі 126 мың теңгеден асады. Ал рейд барысында рұқсат етілмеген орындарда шомылған азаматтар мамандардың назарына ілікті. Суға мас күйінде түскен тұрғындар жауапкершілікке тартылды. Тараз қаласы аумағында бізде су айдындарында 2 адам қаза болды судан. Бір бала 12 жасар, бір ер азамат 28 жастағы. Қазіргі осы шомылу маусымда біз жұмыстар жасап атырмыз. Аталған жұмыстарым біздің жалғасуда. Осы шомылу маусымда бізде кезінде тиім салынады. Ол шомылуға тиім салынған және жабытталған жерде шомылуға рұқсат етілмейді. Шомылатын балалар, ересектер қараусыз қалдырмай керек. Рейд барысында тиім салынған жерлерде шомылғысы келетін адамдардың көптігіне көз жеткіздік. Ал департамент өкілдері шомылуға рұқсат етілмеген аймақтарға 101 белгі мен 45 ақпараттық ескерту стендтері орнатылғанын айтады. Алайда тұрғындар ескертуді үнемі елеп ескермейтін көрінеді. Сондықтан төтеншеліктер шомылу маусымы басталғалы түсіндірме жұмыстарын жиірек өткізуді қолға алып отыр. Айтас Қарбекұлы, Әділбек Самаликов, Нұрбол Қыстаубек, Шет-Шет Ньюс.